қалайсыздар? Бүгін Мальдивадағы соңғы күніміз, яғни төртінші күн. Бүгін үйге қарай қайтамыз. Шаршадық, балаларды сағындық, үйді сағындық. Ай! Мынау Мальдивадың көшелері негізі өте кезей халық болып көрінді маған. Жағдайлар өте төмен. Бұл мемлекетті ұстап тұрған тек туристтер сияқты көрінді, өз ойым білмеймін енді. Бір аралап қайтайық, енді қашан келеміз деп мына теңізге де біраз қарап отырдық екеуміз. Ойланып, теңіздің дауысын естіп, теңіз емес, океан екен ғой, иә? Шәтелесіп кетіппін. Давай күшті ракушки тауып алып кеп берші, анда ашылмаған десем, біреуін тауып алып кетті. Бірақ штук үйге барып ашамыз, тиіспе дедім. Мынаның ішінен ойлаған ғой, жемчік шығады деп сосын үйге келіп жарып көрдік, боқта жоқ ішінде. Аблом. Бірден обетімізді ішіп алдық, заттарымыздың барлығын жинап, буып, түйіп, номердің тапсырып, кілтін беріп, барлығымыз жиналып шықтық. Біздің келген остров Мафуши деп аталады. Давай, пока, деді мына жерде. Сосын осында катермен Малеға келдік, Мальдивтің астанасы. Осы жақтан Абу-Дабиге ұшамыз. Мына рюкзакты ұстап жүріп, иығым ауырып кетті, күйеуіме иығым ауырды деп айтсам, рубль түретін шығар, иә. Или ауысайық деп айтайын ба? Билетімізді алып, орналасып алғаннан кейін бір сағаттай тағы да күттік. Мені қимай Мальдивидің өзі жылап жіберді, қараңыздаршы. Жүрегім ауырып кетті, бауыр басып қалғанмын ғой, қаласам ба екен, не істесем екен деп ойланып отырған күйеуім басынан бір ұрды десең, иә. Абу-Дабиге келіп өзіме помада сыйладым, сосын аспанда ұшып бара жатып 100 арманды жазып үлгердім ғой. Алматыға рейсті 13 сағат аэропортта отырып күттік. Еліміз қақайып, аяқ қолымыз сықырлап зорға жеттік үйге. Ал мынау Раянаның реакциясы. Балалар бізді қатты сағынып қапты, бізде балалар қатты сағындық. Үйге келсем, еще әсел құрбым осыдан 1 миллион болғаным үшін жақсы бір сыйлығын алып келіп қойыпты. Рахмет жаным, біздің саяхатымыз осымен аяқталды. Всем пока!